Ассалаумағалейкум, каналымыздың көрушілері, қалайсыздар, ханым ағалар дейміз. Бүгін қайтадан Неодорс магазиніне келдік. Бұл жерде қандай жаңалық қойып отырды? Ішкі қапылардың бағалары болады. Общий 2-3 бөлімнен ібарат қыламыз. Әлбетте видеоға лайк басқан сіздерге мәнзілді бірқатар таныстырып өтемін. Нөкіс ағаш базардан мінекей екінші шығу дарбазадан кіріп, сразу Неодорс магазиніне келесіздер. 100 метр өткеннен кейін Неодорс магазиніне келеді. Телефон нөмірлерге байлансамыз, іште темір қапыларда отдельно бөлім болдық, ішкі қапыларда отдельно болдық, көре бересіз. Кіріп алдық, Тимуржан таныстыра береді. Ассалаумағалейкум. Хамеге ассалаумағалейкум, Мұхаммед Нүкус, YouTube каналының қадірбәлен көрермендері. Бүгінгі обзорларымызды құласы ішкі МДФ есіктерден бастайтын боламыз. Себебі өткен видеоларды көріп өткен болсаңыз, темір есіктің 3 түрлі сегментін таныстырып өттім. Қымбат, орташа, арзан. МДФ есікте де точно сондай болады. Ең бірінші болып қымбат сегменттен баслап таныстырып өтетін боламыз. Яғни сол жерде көріп тұрған российский заводской крашенный варианттағы есіклер болады. Бұл есіклердің размері 2-5-ке 0,86. Так, сондай аққа золотистый есік, аққа золотистый замок және де аққа золотистый петлялары менен 2-5-ке 0,86-лық размерін 2 миллион сом айтып жатырмыз. Но каналдың атынан келсеңіз 1 миллион 800 мың сомға таяр халында сатып алуыңыз мүмкін. Және де бұның 2-20-ға 0,86-лық вариантлары да бар. 2 миллион 200 мың сомнан. 2 миллион 200. Не стандарт болғанлығы үшін размері. Бірақ та 2-20-лығы да, 2-5-лігі да российский РДФ, яғни Россия фабрика дверей, российский заводской есік болғанлығы үшін басқа есіктерге қарағанда сәл қымбатырақ жүреді. Және де осының үстінде айналы варианты бар. Көріп тұрғаныңыздай, сырттан қарағанда зеркаладай болып тұрады, но іш қараңғы, сырт жақты болады ғой. Іштен сыртқа қараңыз беймәдел көрінеді құласы. Спальнилерге, ванняларыңызға қоюға ұсыныс етпеймін. Основной залға, сондайға. Основной залға, кухняларға қойсаңыз жақсы. Комнатадан комнатаға жақты түсіріп тұру үшін жақсы вариант. Және де точно осы қапының үстінде мөк ореңінен де бар. Бұлар заказбенен келеді, бір қапте 10 күнде алдырып бере аламыз. Сумасына келетін болсақ, 2 миллион 100 мың сомнан. 2 миллион 100. Қалесеңіз бұлардың 70-80 деген размері да бар, 90-лығы да бар, және де жарма вариантларынан таяр халында сатып алуыңыз мүмкін. Одан да бөлек, сондай көрінсегі, скромныйлықты жақсы көретін ағаларымыз үшін ешқандай жылтыр деталлары жоқ, сондай глухой вариантлары болады да. Айнасы бар варианты 2 миллион, айнасы жоқ вариантын 1 миллион 900 мың сомға бұларды таяр халында сатып алсаңыз болады. Стандарт, уже? Стандарт. Тек қана 2-5-ке 0,86-лық размері де бар. Одан да бөлек, Неодорс шоурумларында, мысалы үшін алдынлары тек қана российский заводской есіклер болатын болса, енділікте біз өздерімізді істеп шығаруды бастадық. Әлбетте, качествоға қаттыға туар берген халды, сол жерде көріп тұрған есіклеріңізді істеп шығарып жатырмыз. Бұларам конвейерге қойылған размерлер, алардың бәрінен таяр халында сатып алуыңыз мүмкін. Размерлері 2-5-ке 0,88 болады. Ең ақниетлісі краскілерінде телефоныңыз жақындатып көрсетсеңіз болады. Ешқандай қолда ұстаған кезде гідір-гідір болып тұрған жер жоқ. Шкуркілер шала істелінбеген, ручной істелінбеген, ең ақниетлісі станокта істелінген шкуркілер. Одан да бөлек 0,8-лік МДФ болады, қалыңлықтары 4-8 болады. Бұны хаме 5 деп айтады. Ортасында GoPro ешқандай ондай затлар жоқ. Шетлері хромки емес, полный крашенный есік. Ортасында каркасына шекем МДФ-тан істелінген құласы. Так, стандарт тайын ғой, бұлардан. Сол 0,88 деген ұш. 2-5-ке 0,88-ден тайыны бар. 2-5-ке 1-20-лығынан тайыны бар. Ол жарма ма? Сумаларына келетін болсақ, ең қызық жері сумасы ғой. 0,8-лік МДФ-та, сондай качествода, сондай краскіде есіклерді қаланың ішіне мен любой магазинді аралап, сумаларын салыстырып көрің, 1 миллион 500 мың сомға ешқайсы магазин сатпайды. 1 миллион 500. 1 миллион 500 мың сом, точно сондай качество болады. Ручкасы замогы, бір тарифлемен әлешеклеріменен 1 миллион 500 мың сом. Бұлам уақытынша сумалар. Қалесеңіз ұсының үстінде аққа черный узор түскен вариантлары да бар. Қалесеңіз точно осы есікті сондай узорсыз етіп істетіп алсаңыз да болады. Бұларды енді қазір YouTube-қа енді болатын сумаларын айтатыз ба? Кететін сумасы, қараң. Келіссе боламай. Зор зат айттыңыз, қараң. Ағалар, ажапалар, кішелер. Мен YouTube-қа айтқан сума ең ақырғы сума болады. Мысалы үшін мен 1,5 миллион дедім ғой. Каналдың атынан келсеңіз түсіп беремен деп айтпаймын. Именно сол каналдағылар үшін әдені бір сума қойыппан. 1 миллион 500 мың сом қала ішіне жеткізіп беру қызметіменен бірге. Бітетін жері құлласы.
Қалесеңіз, бұл жерде тек қана узор вариантлар ғой, MDF-тің өзіне ойып узор түсірілген. Ал енді ұсының ұсындай бір қарағанда қымбат есігі екені білінетін штапиклері бөртіп шығып тұратын вариантлары бар. Именно осы есігімізді ұсыныс ете аламыз. Стандарт размерде болатұғын болса, бұл метр квадратқа емес, штукқа есептелінеді. Ручкасы замогы, бір тарифлемен, наличнигі менен, қаланың ішіне жеткізіп беру менен, именно осы есігімізді 1,800,000 сомнан сатып алсаңыз болады. 1,800,000-ден. Таяр халында жоқ, но именно сол штапигі бар варианты заказбен соғылады. Одан да бөлек крашеный варианттың біздерде наличиде бар есіктің ең арзан сегменті бұл есігіміз болады. Бұл есігіміздің MDF-і 0,8-лік MDF, ешқандай да шетлерінде де хромки емес. Краскалерді оригинал, российский эмалит деген краска бар. Сол краскада істелінген, моечный жуып пайдалана бересең. Ең қызығы сумасы қаттыға қол жетімлі. Сол үшін 1,300,000 сомға ручкасы, замогы, 3 топсасы, бір тарифлемен, наличниклерменен таяр халында сатып алуыңыз мүмкін. Кімге крашеный ескілер қызық болатын болса, осы жерде көрсетіп өткен ескілерден ібарат еді. Қалған ескілерімізді. Мысалы үшін бұл магазиндегі почти премиум класстағы ескілер болады. Ендігі видеоларымызда орта сегмент пен арзан сегментті таныстыратын боламыз. Қош сау саламат болың, біздерден жырақласпаң.